Ассалому алейкум, ардақты ағайын. Әдеттегідей жұманың кешінде әділетті қоғам хабар эфирде. Биылғы көктемде еліміздің басына төнген су тасқынының зардабы аз болмайын деп тұр. Әлде болса біздің өңір үшін қауіп бар сыңайлы. Бүгінде Батыс Қазақстанға Жайық өзені арқылы Орынбордан келетін судың көлемі азаймайды. Қанша үй суға кетті, қанша мал қырылып, қанша үйлер қаңырап бос тұр. Өкінішті. Осынау сын сәтте ел болып жұмылып, біздің өңірге көмек қолын созып жатқандар санында күн санап артып келетіндігін айта кету керек. Құдайға шүкір, қорлар ашылып, жұртқа гуманитарлық көмек жан жақтан келіп жатыр. Біз бүгінгі хабарымызда сол игі істер туралы айтпақпыз. Спикерлерімізбен таныс болыңыздар. Ербол Салықов төтенше жағдайға тап болған облыс жұртшылығына ерікті түрде көрсетілетін гуманитарлық көмекті және қорларға түскен қаржылай көмекті қабылдау, сақтау және оны таратып беру жөніндегі комиссияның төрағасы. Қош келдіңіз аға. Аслан Тапишев, Батыс Қазақстан облысы Азаматтық альянсы заң тұлғалар бірлестігінің президенті, су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға гуманитарлық көмек қабылдау штабының басшысы. Және де біздің өңірге түрлі танымал азаматтар да келіп, өзінің қол ұшын беріп жатыр. Солардың бірі Азамат Ален, Назар Аудар театрының әртісі. Енді азаматтан бөлек те әртістер, е болмаса спорт саңлақтары келіп осы жерге жұмылып, барша жағдай жасап, көмектесіп жатыр қолынан келгенше. Көп-көп рахмет. Енді бүгінгі хабарымыздың тақырыбы тасқыннан зардап шеккендерге көмек деп алып отырмыз. Қазіргі таңда енді әлеуметтік желі бар, басқа бар, түрлі-түрлі әңгімелер алып қашпа, түрлі-түрлі пікірлер айтылып жатады. Біздер енді президентіміз айтқан ашықтық пен жариялылық, бізде комиссия құрылды облыс әкімінің бастамасымен. Енді сол комиссияның жалпы қазіргі жұмысы туралы Ербол Құмарұлы өзіңіз айтып өтсеңіз. Енді жаңа өзіңіз айтқандай, су тасқынына байланысты біздің облысымызда қалыптасқан күрделі жағдайға байланысты облыс әкімінің өкімімен осындай облыстық комиссия құрылды. Және тек облыстық емес, сонымен қатар мынау зардап шегіп отқан аудандарда, қалада тақылеттес комиссиялар құрылған. Енді бұл комиссияның құрамында облыстық комиссияда жаңа өзіңіз дұрыс айттыңыз, негізгі мақсатына келген гуманитарлық көмекті ашық, әділ тарату мәселесі ғой. Сондықтан жаңағы бұл комиссияның құрамында негізінен жаңағы үкіметтік емес ұйым өкілдері, облыстық мәслихат депутаттары бар, қоғамдық кеңестің мүшелері, мынау ассамблея мүшелері, ардагерлер кеңесінің несі, жастар, негізінен жаңағы осындай қоғамға белгілі облыстағы жаңағы ұйымдардың, қоғамдық ұйымдардың өкілдері бар. Енді жалпы комиссияның біз бастапқы отырысында келістік. Енді бұл күннен күнге жаңағы келетін гуманитарлық көмектің көлемі де артып жатыр, оған жаңағы жіберетін өңірлер де көбейіп жатыр. Сондықтан бұл жұмысты ұйымдастыруды біз жаңағы мынау облыстағы Азаматтық альянс бірлестігі арқылы жүзеге асыруды шештік. Енді Азаматтық альянс штаб құрып, өздері қазір қызмет істеп жатыр. Оны енді Аслан Нұрланұлы қазір өзі айтатын шығар. Енді мынау үлкен бір айтатын мәселелердің бірі, бұл жаңағы халықтың да көкейіндегі мәселе. Мынау әлеуметтік желіде ал осы жаңағы келген көмек қалай таратылады. Не болмаса шында керек бұл комиссияға келіп тікелей жолығатындардан болады. Біз енді түсінеміз, зардап шеккен адамдардың санын, қанша жаңағы мынау саяжайлардағы не, облыс бойынша қанша үйден жаңағы қиындық көрген, суға кетіп үйлері, адамдардың тізімі жалпы бар ғой ол бұқаралық ақпарат құралдарында. Сондықтан біз алгоритмді былай келіскен болатынбыз. Жаңағы аудандарда, қалада құрылған комиссиялар сол жаңағы мынау суға кеткен үйлерден үйлерін ұстап шыққан біздің жерлестеріміздің эвакопункттерге аз құрылды. Мысалға облыс бойынша 23-те менің білуімше эвакопункт бар. Оның жаңағы 15-і қалада, ал соның қазір 12-сі. Оның жаңағы 12-сіне жаңағы қазір осы адамдар барды, 2000 үстінде адам бар. Ал сонымен қатар жаңағы мынау эвакопункттер дедім, сонымен қатар мынау қазір көптеген адамдар жаңа волонтерлар қызмет істеп жатыр. Енді эвакопунктке бармай жаңағы ағайын тумасын барып паналап жүрген жаңағы оларға да көмек беріледі ғой. Сондықтан жаңағы біз
жергілікті комиссиялар арқылы деп шешкеніміз, мысалға қаладағы жағдайда қаладағы комиссия біледі оның құрамы. Сондықтан жаңағы бізге облыстық жаңағы комиссияға аудандық, сосын қалалық комиссиялар өздерінің ұсыныстарын түсіреді. Біз сол ұсынысты қарап, келген жаңағы көмекті таратамыз. Енді ол келген көмектің әрине айналасында жұмыс көп. Былай сырт қарағанда ол жеп-жеңіл жұмыс сияқты. Иә, әрине. Иә, оны жаңағы қоймалары бар. Иә, оны орналастыру, қабылдау, санау, сұрыптау, иә, тарату. Сондықтан негізгі алгоритм осындай. Енді сонымен қатар жаңағы эвакопункттерде тұрмай жатқан адамдардың да мысалға қамтылуын жаңағы біз комиссиялардан сұрап отырмыз. Енді соның негізінде мысалға комиссияларда үлгермей жатады. Сондықтан жаңа бұл қызметте бұрыннан да жаңағы тәжірибесі бар. Аманат партиясы, не болмаса мынау халық ассамблеясы, Қазақстан халық ассамблеясының біздің өкілдігі осындағы этномәдени орталықтар арқылы да жаңа таратылып жатыр. Бір мысал айтатын болсақ, осы күні кешегі мәлімет бойынша қазір Аманат партиясы арқылы мысалға 2000-нің үстінде жаңағы адамдар осындай көмектер алып отыр. Жақсы, енді мына комиссияға қатысты айтып өтейікші. Бұл жерде жаңағы ашықтық болу үшін түрлі саяси партиялардың өкілдері тағы кімдер бар? Енді жаңа сөзімнің арасында енді әлгі қоғамдық ұйымдар деп айтқанда ұмытып кетіп жатқан болармын. Әрине осы біздің облыста тіркелген түгелге жуық жаңа партияның өкілдері бар, мысалы басшылары бар. Оларда жаңағы қазір мен сен деп жатқан ешкім жоқ. Осы комиссияның айналасында қалыптасқан жұмысқа барлығы жаңағы бір адамдай жұмылып, ортақ шешім қабылдап, жаңағы осындай ұйымшылдық көрсетіп, бірлік көрсетіп жұмыс істеп жатқан жағдай бар қазір. Жақсы, рахмет. Енді комиссия жұмысы өңір басшысының өзінің тікелей қадағалауында, жалпы жұмыстар туралы есепті телеарналар арқылы, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы беріп отырсыздар, оны көріп жатырмыз. Аслан Нұрланұлы, ең негізгі салмақ сіздерге түседі ғой енді көп жағдайда. Қалай жұмыстар жүріп жатыр? Қазір енді түсінікті жағдай, оңай емес ел жұртпен жұмыс жасау. Оның үстіне осындай бір аласапыран болып жатырған кезде жұмыстарыңыз туралы айтып өтсеңіз. Рахмет. Енді өңірде осы төтенше жағдайлар басталған күннен бастап, мына комиссия шешімімен 5 сәуірден бастап осы арнайы гуманитарлық көмекті қабылдау штабы құрылған болатын. Енді бұл штабтың түпкі мақсаты енді біздің көкейдегі өңірге келген барлық гуманитарлық көмекті бір арнаға тоғыстырып, арнайы алгоритммен өз мекенжайына жету үшін осы штаб құрылған болатын. Енді штабтың құрамында, өзінің негізгі құрамында 16 адам жұмыс атқарып отыр. Олардың енді жұмыстары бағанағы Ербол Құмарұлы айтқандай қалалық, аудандық комиссиялармен тығыз жұмыс атқару. Ол жердегі біздің азаматтық альянсқа кіретін үкіметтік емес ұйымдар деп айттық қой, бағанағы солар волонтерлік қозғалыстары бар. Солар арқылы біздер мына гуманитарлық көмекті жеткізіп отырамыз. Енді бұл жерде айта кететіні, мына біздер ол жерден өтініштерін алып, арнайы өтініш комиссияға түседі, комиссиядан бізге жөнелтеді. Осы жерде біздер енді бағанағы біздің өңірге келген барлық гуманитарлық көмекті қабылдап алып, ол жерде сұрыптап, оның санын шығарып, есебін шығарып, өзіміздің арнайы базамызға орналастырамыз. Сол жерде бізде өңірге барлық келген әрбір заттың есебі жүріп отырды. Осыдан кейін оның барлығы есептелгеннен кейін бағанағы аудандық қалалық штабтарға жіберіледі. Сол жерден өздерінің банаға айтып кеткендей қалалық әкімдіктерден алған тізіммен банаға біздің волонтерларымыз бір арнайы орынды белгілеп сол жерден таратып отыр қазіргі таңда. Енді содан кейін жалпы енді ашықтық үшін барлық гуманитарлық көмекті жіберген бауырларымыз елден, мысалға айтқанда Қазақстан елінен болсын, өзге елден келіп жатыр. Енді олардың басты мақсаты келген аманат халыққа жетсін деген аманат ғой. Келіп жатқан бауырлар пайдаға асу керек қой. Келген бауырларымыз қолымды алып, бауырым аманатты жеткіз деген бір өтініштер бар. Сол себепті біз ашықтық түрде өзіміздің мына БКО Батыс Қазақстан штабы деп өзіміздің инстаграм парақшамызды ашып қойған болатынбыз. Сол жерде барлық келген аманатты көрсетіп, ол қай жерге жөнелтіп жатыр, ол жерде кім алып жатыр. Осы себепті біз есеп ретінде әрбір жеткен штабтардан арнайы тізімді алып, өзіміздің есебімізді, алыс беріс есебімізді жүргізіп отырмыз. Себебі бұл жерде халықтың ортасында ашықтық керек. Бағанағы айтқандай кейбір қауесел өсектер жүріп жатыр, кейбір былай айтқанда дұрыстыққа келмейтін ақпараттар таратып ұрланып жатыр деп мен ойлаймын. Бұл жерде енді біздер азаматтық альянс болып, азаматтық қоғамның бір бөлшегі, бұл жұмысқа барлық
сана сезимизбен, түшүнүгүбүздөн келгесин, бул жерде халктын арасында күмөн тугузбоо керек деген бир ой. Сеним болу керек кой энди кайда да бир үлкен жүктү аркалап жүрсүздөр кой. Ал энди азыр энди бул такырыпты арыда жалгастыратын болабыз. Энди мына облусумузга жан-жактан түрлү артисттер келип жатыр, әуендеп әндетіп те көңілдерін көтеруге тырысып жатыр. Енді бұл қай-қай жағынан да қолдау болып жатыр ғой. Соның ішінде осы жерде туып өскен кезінде осы жерде білім алған азаматтарда жаңағы ел жұртта осындай жағдай болып жатқасын арнай келіп жатырмыз деп блогерлер бар, Назар Аудар театры бар, басқасы бар келіп жатыр. Жалпы бұл жердегі негізгі мақсат елдігімізді, бірлігімізді білдіру ғой. Бұл жерде тек қана біздің жерлестер емес, тіпті сырттан да келіп жатқан азаматтар бар. Осы туралы айтып өтсеңіз, маңыздылығы туралы жалпы. Атсалысып, бас біріктірудің. Осындай қиын сәтте ер жігіттің осындай сынына келген кезде өзін көрсететін жері ғой. Тау осындай уақытта дейсіз ғой. Әрине. Әйтпесе шалвар киіп жүрген ер жігіттер осындай уақытта көрсетпегенде қашан көрсетеді? Сондай өзінің жаңағы бір екенімізді, бір қазақ екенімізді, бірге екенімізді көрсетіп жатыр. Жігіттерге көп рахмет, Алла разы болсын. Жаңағы біздің қолымыздан келетіні ерікті болып, жаңағы осы құзырлы органдардың айтқандарына жаңағыдай не деп тапсырмаларын орындап, енді білім иелері ғой олар. Біздердікі де қол күштей және ақпараттандыру, барынша халыққа информацияны жеткізу. Қандай жерге қандай көмек керек, барлығын бірігіп жұмыс істеу біздің мақсатымыз. Сосын байқап жатырғанымыз, жаңағы қол күші керек, жігіттер шығайық деп, үндеулер тастап, сондай бір насихат жұмыстар жүріп жатыр. Енді бұл енді қазір енді жасыратын жоқ. Кейбір жағдайларда үйде отырып алып та сынап, телефон арқылы да бақылап отырғандар көп қой. Бірақ дегенмен қолына күрегі алып, жаңағы сол жерде бөгеттерге көмектесіп жатқандар әлі де болса аз болар, себебі кешенің өзінде қарап отырсам, әлі де кісілер көмек, қол күштер керек деп жатыр. Біздер енді барынша еріктілеріміз, әлеуметтік желіде еріктіміз, өз пікірімізді ашық айта аламыз. Бірақ енді аузым бар деп сөйлей беруге де болмайды. Дұрыс информация ма, дұрыс информация емес пе? Біздер сол жаңағы әкімшіліктің жанындағы айналасында жүрген жігіттермен ақылдаса отырып, бірігіп отырып жұмыс істеп. МЧС-ы бар, тағы да басқасы бар. Қала белсенділерінен құралған, оның ішінде барлық саладан құралған жігіттер. Тек қана жігіттер, қыздар жоқ. Сол кісілер болып, біз жаңағы әкімшіліктің жанында жұмыс істейтін жалпы солармен бірігіп, информацияны МЧС-тардан достоверный алып, солардың жандарына ерікті болып қызмет етуге дайын болып құрылған еріктілеріміз. Ал кімдер бар соның ішінде? Сіз білеміз енді Назар Аудардан Ғазиз бауырымыз жүр, тағы кімдер бар? Жоқ, олар дейтін енді Астана Алматыда тұрып жатқаннан кейін олар бір аптаға сөйтіп келді. Уақытша келді. Ана жерде тұрақты осы қала тұрғындары. Мен де осы қаланың тұрғынымын, тұрақты. А сіз Астанада емессіз? Жоқ, Астанада емеспін. Жалпы тағы да кімдер келіп жатыр? Жаңағы қырандар, бүркіттер деген бір жақсы аттарды алып жатыр. Сондай ұйымдар бар ғой енді. Дала қырандары дейді. Жаңа өздері әншілер бар, әртістер бар, спортшылар бар, барлығы да көрсетіп жатыр. Асар Уме бар. Харекеттенде де барлығын көрсетіп жатыр енді барынша. Бірақ біреулер көрініп жатыр, біреулер көрінбей жатыр. Ол бірлігімізді жаңа осындай сәтте бірге екенімізді көрсететін өздерінің ниеттері. Ал енді мына әлеуметтік желілерде де түрлі айтып жатады ғой, жаңағы сендер деген жасағандарыңды көрсеттіңдер, үйттіңдер, бүйттіңдер, жарнамалап жүрсіңдер, суретке түсесіңдер, видеоға түсесіңдер деп. Бірақ енді қазір сондай заман ғой, видеоға түсіріп жаңағы айтпаса, жұртты шақырмаса тағы болмайды. Ондай сындар да келіп жатқан болар енді түрлі айтылып. Ондай сындар келіп жатыр. Енді халық көп болғаннан кейін ондай сындар міндетті түрде болады, айта береді, ол тоқтамайды ол. Оған біздің ниетіміз халық айтып жатыр, былай істейік дейтін емес, қандай проблема бар соны істеу. Өз жұмысымызды білу. Өз жұмысымызды білу біздің ниетіміз тек қана халқымыз үшін, Алла разылығы үшін, қала тұрғындары үшін, қаламызды аман қалып қалу үшін істеп жатырмыз. Мына бүйтіп айтып жатыр екен деп бүйтіп
ниетімізді бұр жібермейміз, жұмысымызды бұр жібермейміз. Басқа біреумен алысып кететін жағдай. Дәл солай. Қай жерлерде жұмыс жасап жатырсыздар дәл қазіргі уақытта? Лично мен өзім жаңағы жұмыс жасап жатқан точкаларға қандай адам күші керегі, тамақ жетпейді, қандай проблема бар, соны ақпараттандыру керекпін. Ал көп кездесетін проблема қандай? Қол күші ғой. Әлі де болса адам жетпейді. Жоқ, жетпейді емес, бар. Просто андай ғой. Таңертең келедік, обедке дейін жұмыс жасайды. Сосын обедпен бір үш түн аралығында бір болмай қалады ғой, бір екі сағатқа. Жұмыс тоқтап қалады. Иә, сондай кезде енді ойлап қаласың ғой, қазір кетіп қалды, келе беріңдер деп. Сосын қайтадан келе толып, жігіттер барлығы бар, жұмыс жасап жатыр. Жоқ емес, біз анау халықты кейде ойлап қалып отыр, осы қол күші керек дегенде мүлдем келмей жатыр деп. Келіп жатыр, барлығы жақсы, нормально. Жақсы, рахмет. Енді мына тек қана мемлекет тарапынан емес, былай лай өз бетімен де көмек қылам деушілер, кәсіпкерлер, блогерлар, басқалар болуы мүмкін. Енді қазір енді мынандай аласапыран болып жатырған кезде әркім өзінше бір көмектескісі келеді. Кей кезде жаңағы жақсылық жасайым деп, асыра сілтеп басқаша бір кедергі келтіріп қалуы да мүмкін жұмысқа. Жалпы мына осыны орталықтандыру, бақылау мәселесі, бәлкім Ербол Омаш өзіңіз айтып өтетін боларсыз. Негізі орынды мәселені айтып отырсыз. Өйткені шындығы керек, ол хабарласып, қандай көмегім керек деп жатқан адамдар бар. Әкеліп, өздерінің көмегін жиналып келіп, беріп те жатқан адамдар бар. Енді оның сыртында, мысалға шындай керек, енді ол ел болғасын әртүрлі адамдар болады. Енді біз естіп отырмыз, кеше мысалға жаңағы осы біз комиссияға берсек, ол халыққа жетпейді, немесе жаңағы барып көшенің ортасына тұрып жаңағы таратамыз деген таратып жатқан жаңа бір екі жерде жерлер бар. Енді бұл жерде біз жерлестерімізге не айтамыз? Бір жаңа айттық қой, негізгі мақсат бұны жаңағы бірдейлендіру. Сосын есеппен жаңағы ретімен болу керек дейсіз ба? Ретімен әркімге жаңағы қолына тиетіндей етіп, мысалға біз басқа облыстардың несінде көріп отырмыз, мысалға желіге неге салып жатыр ғой, мысалға машинаны ортаға апарып қойып жұрттың бәрі жаңағы машинаның үстіне мініп, ол жерде зардап шеккені бар, шекпегені бар, оның есебі жоқ. Төбелесіп таласып кімнің мүмкін біреу тіпті артық алып кетіп жатыр, біреуге жетпей қалып жатыр, біздер сондайға жеткізбейік деген мақсатпен істеп отырмыз. Енді жасыратын жоқ, басында мен мына әңгімені айтып кеткім келеді. Бұл гуманитарлық көмек қазір біраз жерден келіп жатыр. Біздің облыстардан, Қырғыз елінен де келіп жатыр. Оның барлығы жаңа Аслан Нұрланұлы айтқандай барлығына жариялық жасап келген нәрсе осы. Не келіп жатыр? Қай жерге апарылып жатыр? Иә, оның барлығы көрсетіліп отыр ғой ақпарат құралдарында, бақ құралдарында. Енді соны кейде адамдар естіп жаңағы біздерге жаңағы сол жетпей жатыр деген болды. Ол енді басында мүмкін болғанда болар, әлі де болуы мүмкін. Мысалға кімнің қай жерде жүргенін білу кейде қиын. Мысалға қолда бар өз бетімен кетіп қалады, ия болмаса үйлерін тастап, қолда бар тізімге сәйкес мысалға таратқан адамдардың барлығы комиссиялар қазір қолын қойдырып қай жерде, қай саяжайдан деп істеп отыр мысалға. Енді менің ондай біздің жерлестерімізге айтатыным, зардап шеккен мысалға эвакопункттер бар, ал қалада комиссия бар мысалға. Соған келіп жаңағы егер мекенжайын айтып тіркеліп жаңағы біз осындайды ала алмадық деп нететін болса, ол бәріне де беріледі ғой. Сондықтан жаңағы кейбір адамдар комиссияға кірмей қалған болса, жетпей қалып жатқан болуы мүмкін. Бірақ берілген нәрсе жаңағы есебімен. Кеше мысалға бір нені оқыдып, біреулер жазып жатыр жаңағы бір бутылка маймен жаңағы мынандай нәрсе беріп жатыр ғой деп. Олай емес мысалға. Ол әлеуметтік желіні көтеріп қараса, беріліп жатқан жерде біз арасында барып көріп жүрміз ғой. Мысалға екі үлкен пакеттен ішінде барлық келген тамақтың түр түрі салынып солай таратылып жатыр. Аз аздан болса да барлығы қамтылған. Енді әрине оның барлығын жеткілікті қамту қиын ғой. Таратылып жатқан нәрсе. Екінші бір айтатын мәселе, мысалға жаңа мына әнім айтты ғой, мысалға бізге қазір мәлімет бойынша, ортақ мәлімет бойынша облысқа 2000-нің үстінде жаңағы басқа өңірлерден волонтері бар, сарбаздары бар адамдар келді. Оның үстіне жаңағы осы қаладағы адамдарға көмектесеміз деп біздің әр ауданнан жастары бар азаматтар жаңағы бой көтеріп, оны жергілікті мысалға билік нелер ұйымдастырып қазір келіп көмек көрсетіп жатыр. Енді осындай жерде мысалға кешегі мәліметке қарасақ, қаланың ішінде мысалға 5000-дай адам қазір әр жерде жаңағы қиын жерлерде мешок қапта күні түні жұмыс істеп жатқандар бар. Ал осыларға мысалға тамақ жеткізіп, оны өз несіменен қолына алып жатқан волонтерлар бар. Мысалға оларға да осы жұмысты ұйымдастыру үшін сұраулар бойынша ана адамдарға тамақ пісіріп беру үшін
азық түлік келген бөлініп жатырмыз. Содан жаңа сөзіңіз аузыңызда өзге өңірлерден келген волонтерларымыз бар, оларды орналастыру мәселесі, үй беру, яғни далада тұрмайды ғой. Біз енді ол орналастырудан гөрі жаңағы біз өзімізге мына гуманитарлық көмек ретінде келген тауарлардың бөлінуін жеткізіп айтып атқанымыз. Бірақ дегенмен де ана жұмыста қосымша алып жүрсіздер ғой. Енді Асан Нұрланұлы, жаңа айтамыз ғой, түрлі-түрлі көмек келіп жатыр деп жан жақтан. Көріп жатамыз, келген киімде, жаңа киімде, көкөніс өнімдерде, жалпы енді не қажеттілік бар, соның барлығы бар. Тіпті кей кезде жағдайларда қажет емес нәрселер де бар деп естіп жатамыз. Жалпы дәл қазіргі уақытта, тап осы уақытта қандай көмекке мұқтаж жалпы зардап шеккендер? Себебі жаңағы менде бар деп ниеті дұрыс екенін түсінікті, бірақ енді қажеттілік болмаса оның барлығын жинау мәселесі мысалға, ол да оңай емес қой. Қазір мысалы қоймаларға қойып жатсыздар бәрін, солай ғой. Жалпы енді сол мәселе ғой, мына штабтың жұмысы қажеттілік дегенде. Енді жалпы штаб құрылмастан бұрында жалпы мына Қаратөбе, Жымпиты аудандарында мысалға табиғи апат басталғанда барша жұртшылық, жергілікті халық, саяси партиялар барлығы жұмылып, барлық көмекті жеткізген болатын. Жан жақтан келіп. Содан кейінгі мына біз 5 сәуірден бастап осы штабты құрғаннан кейін манағы барлық қауіпі бар аудандар мен жалпы қала бойынша жұмыс жасай бастадық қой, мына халықтың сұранысы деп. Мәселен, былай жіліктеуге болады. Бірінші эвакопункттарға орналастырған халықтың, енді ол жерге су қауіпі бар мен және су басқан үйлердің иелері ғой мысалыға. Кейбіреулері бір киіммен шығып кетті де бала шағасымен. Аяқ астынан ба? Аяқ астынан, иә, мысалы. Кейбіреулері үйінен шығып затын алып банаға эвакопункттарға келді. Біреулері алдын ала дайындалады. Иә, алдын ала дайын. Осы жерде мысалға айтайық, ол жерде енді эвакопункттарда тамақ қамтамасыз етіледі. Ол жерде тамақ, үш мезгіл тамағы беріледі. Тамағы бар. Жергілікті атқарушы биліктің ұйымдастырып отыр. Ол солардың тарапынан. Ендігі жерде мына жерде, яғни тамақ қажет емес көп жағдайда оларға. Қажет емес. Бұл жердегі мәселе банағы балалары бар. Олардың киімі бар. Керек-жарақтары бар. Сабақ оқулары бар мысалға да. Жеке қолданыстағы заттары бар, памперсы бар мысалға. Сондай дүниелер біздің қоймаға келіп жатыр. Ол бар, біз оны бүкіл әлеуметтік желіде көрсетіп отырмыз. Солардың сұранысы бойынша сондай дүниелерді банаға балаларға тәттілер деген мысалға да, ол онсызда да халықпен ол жерге жеткізіліп отыр. Қарапайым біздің жергілікті тұрғындардың көмегімен де. Бірақ біз сол жерден біздің қорда барлығына сай сол жерге олардың қажеттілігіне жеткізіп отырмыз. Ендігі екінші мәселе, манағы су тасқынына зардап шеккендер эвакопункттерге бармай, жақын туыстарын паналап, немесе пәтер жалдап отырғандар болса, олардың енді сұраныстары банағы азық-түлік. Енді біреудің отбасының үстіне барып тұрып жатады. Бірнеше баласы болуы мүмкін деген сияқты. Осы жерде банағы қалалық аудандық комиссиялармен осы мәселеде қарастырылып, олардың тізімі жасақталып, олармен де жұмыс жасап жатыр да мысалға. Оларға азық-түлікті Аманат партиясы да жеткізіп ұйымдастырып отырған сияқты. Бұл жерде бөлет ештеңесі жоқ. Аманат партиясы немесе банағы ассамблея дейді. Соңғы ақпараттардан көргенім ғой. Бәрі де бір орталықтырған жүйе жасалған дүние. Біз барлық банағы осы жұмысты атқарып отқан ұйымдармен бірлесіп, бір ақпарат алысып, өңірге кірген заттардың алыс берісін рәсімдеп отырмыз бұл жерде. Бұл жерде тек қана олардың тәжірибелері, мықтылықтары бұл жүйені одан да бұрын жасағандықтары, сондықтан да осы операторлар деп айтамыз, нақты тізімін алып жұмыстарын атқарып отыр. Ендігі банағы енді сөзіңіз ғой, қажеттілік деп. Енді кейбір азаматтарымыз бар, енді өтірік айтатын ештеңесі жоқ, банағы келіп бір жерге көлігін қойып кешеден бері, енді кейбір жағдайлар болып жатыр ғой, не болса да барлық қазақстандықтар біледі, жерлестеріміз біледі, бізде осындай штаб бар екен, жұмыс жасап жатқан екен. Алайда мына штабқа күмән туғыздырып, халықтың ортасында алай дүлей ұйымдастырып, әкеліп үйлестіріп, ол жерде мен келсем, енді халыққа жанашса, көмек қылса, бұндайға бармау керек. Сауаптан бөлек хайп қарап жүргендер де бар дейсіз ғой. Мәселе осыда да, 5 минуттық хайптан ол жерге барып
бийликти жамандап кетип, ашыгын айтуу керек те, бийликти жамандап кетип, штабты жамандап кетип, барша мыңдаган волонтерлордун жумушун жокко чыгарып, өздөрүн ана жерде агадал батыр санап кеткендер мен оюмча дурус эмес деп ойлойм. Жалпы энди уларды да бир жоопко тартуу керек сыякты. Азыркы сиз айтып өтүңүзчү, жалпы калай ойлойсуз? Битолдукула жаңы айттыңыз, өзүңүз аузум бар деп сөйлөй берүүгө де болмайт деп. Энди бул да бир дал азыркы сын сәтте бир назарга алатын маселе кой сөз. Энди сиздерче айтканча Я отырып алып, комментарий жазып, немесе сынап айтатын адамдарға сол ғой. Алдында біреу жазыпты, подписчик жинау үшін келетіндер де бар деп. Енді білмеймін, мәліметтік жерде. Бәлкім енді оны реттеу керек, бәлкім жаңа жұмыс жасап жатқандар тараптанда да айтып жатады. Жаңа келетте түсіріп-түсіріп кетеді дейді. Енді тек қана сол үшін келеді деп, иә? Иә, егер мысалға осындай каналдар болатын болса, түсіру ғой оның жұмысы. Негізі ресми дейсің. Бәлкім иә, сондай. Ресми болмаса да өздерінше блогерлігін танытып, ақпарат жеткізіп сөйткісі келіп жатыр. Біреулер қол күшімен көмектесіп жатыр дегендей. Ондырсап қарау керек, артық сөйлемей-ақ қояйын, бірақ кейде болатып, негізі жұмыс жасап жатқан жоқ, бүйтіп жатыр, сөйтіп жатыр деген енді ол артық әңгіме. Өйткені барып көрмегеннен кейін жұмысты дейтін тек видеодан көру емес қой. Оны видеоға түсірмейді де жұмыс жасайды ғой. Көрсетпей жасайтын амалдар және жақсы болады ғой, иә? Сондай ғой. Енді сол жағынан кішкене әділетсіздік болып қалып отыр. Ал енді мына волонтерлар деп жатамыз ғой, тікелей жұмыстанып жатсыздар ғой. Жаңа азық түлік басқасы жетіп жатыр ма? Оларға да күш керек. Енді олардың да еңбегі сол жерде басында күннің атысы. Иә, менің батысы. Саламда мен ана эвакопункттарға қатысым жоқ. Сосын гумпумыштарға вообще қатысым жоқ. Сіз енді ана бөгет басындасыздар ғой. Иә, бөгет жұмыс жасап жатқан жерлердегі еріктілерді біліп, ақпараттандырып, сондағы проблемаларды мына жаққа жеткізіп, мына жаққа жеткізіп сөйтіп отырмын. Сосын халыққа жаңағы түсіндіріп сөйтіп отырған адаммын енді басты жұмысым. Жетіп артығымен қалып отыр. Ысырап болып кетіп жатыр. Жаңа айтып жатыр ғой ағамыз. Мысалға бір контролер болу керек қой негізі әр точкада. Бұл жерде енді 100 адам жұмыс жасап жатады. Оған бір адам жауапты адам бар, бірақ ол анағанда жетіспейді, мынағанда жетіспейді, техниканы басқарып жүрген деген секілді. Бір адам азық ететін болар, иә. 10 адам тамақ сұрайды. Еріктілерден. Ол 10 адамға 50-100 порциядан тамақ келеді де, кішкене артық болып қалады да, оны кері екінші точкаға тасиды. Яғни бір точкадан бір ғана жауапты адам осындай тамақ керек деп айтылу керек қой енді. Сондай кішкене асығыстық, жүйесіздік болып қалатқан болмаса, былай артығымен жетіп жатыр. Барар артығымен, яғни еріктілерден келіп жатқан әзірге. Әрбір жерден келіп жатқан тамақтардан. Ал енді судың беті әлі де болса да қайтқан жоқ. Әлі де болса да бір қауіп бар сияқты. Қазір енді біреу келіп жатыр дейді сол, біреу келеді дейді, біреу келмей жатыр, келмеуі де мүмкін дейді енді. Әлі де болса күштер керек қой, жастар әлі көмекке келуі тиіс деп есептейсіз бе? Енді келмесе тіпті жақсы емес пе? Жоқ, келмесе жақсы ғой, бірақ дегенмен де деймін ғой, қамдану ертерек. Сақтықта қорлық жоқ. Негізі алдын ала не істеу керек, соны істеп қамданып отыру керек қой, болды. Келмесе тіпті қорлық жоқ. Өте дұрыс. Енді мына кәсіпкерлерге қатысты, жергілікті кәсіпкерлерге қатысты. Әлеуметтік желіні көріп отырамыз кейбір жағдайда. Жаңа айтқан, ойбай, біздің кәсіпкерлер қайда? Біздердің кәсіпкерлеріміз неге көрінбейді, неге сырт жақтан көмек күтеміз де жүреміз деген сияқты бір түрлі пікірлер бар. Осыған бір жауап қояйықшы нүктесін. Бар ғой жоқ емес жергілікті кәсіпкерлерде атсалысып жатқан. Мысалға, мен енді өзімнің көріп, әлеуметтік желіден де бұлай жұмыстарынан араласып көріп отқаным. Мысалға осы облыстық мәслихаттың депутаттары кәсіпкер жігіттер бар. Мысалға Тілемес Тұрарбек, Мұратбек дейтін азамат Қайырсапалы. Құрылыс саласындағы, енді әртүрлі кәсіп қой мысалға. Енді осылардың мен тек бір-екеуінің атын айтып тұрмын ғой мысалға. Көпшілігі бастама көтеріп, жаңағы өткенде шындай керек мына эвакопунктқа барғанда көпбалалы отбасылар бар. Не болмаса жаңағы жүкті аналар бар. Ал олардың барлығына жаңа эвакопункт көпші жерде үйлесе бермейді. Ыңғайсыз болады. Иә, біреулерге ие болмаса мүгедек балалары бар, мазасызданады. Сондай адамдарға осы кәсіпкерлер қазір көп көмек көрсетіп жатыр. Пәтер тауып беру ғой. Қандай бағытта? Пәтерді тауып беру емес, пәтерді 2 айға, 3 айға өздерінің қаражатынан жалдап, есебінен жалдап, жалдап беріп жатыр. Енді бір екінші айтатын мәселе, мысалға, қазір облыста Ақжайық қоры бар, жеке қоры. Ол да жаңағы осы комиссияға тапсырылған.
Бұған түскен жаңа қаражат күні бүгінге 159 миллиондай қаражат жиналып тұр. Кеше өңір басшысының орынбасары айтты. Оның барлық реквизиттері бұқаралық ақпарат құралдарында берілді. Барлық облыстарға жіберілді мысалға. Енді әзір бір тиын да қозғалған жоқ бұл қордан, солай ғой? Қозғалды. Миллион 900 жаңа қозғалды. Ол мынау өткенде зардап шеккен жаңағы аудандардан, қаладан семейлердің балалары лагерлерге жіберді. Демалысқа. Демалысқа. Мынандай уақытта. Лагер емес, демалыс орталықтары ғой. Енді бар келу жаңағы жол расходы, мысалы, ана жерде тегін. Енді жол расходын кім шығару керек? Сондықтан жаңағы комиссияға түскен ұсынысты қарап, осыдан жаңағы балалардың жол расходын жаңа біз көтердік. Мысалы, көтергенде ақжайық қор арқылы шешуге ұсыныс білдіріп, шешім. Комиссия шешімімен. Енді мысалға жаңа айтқандай кәсіпкерлер, мысалға, енді ол шынды керек ақжайық қорындағы нәрсе комиссиялық шешіледі. Ол қазір қордаланып жатыр. Қанша ақша жиналатынын ешкім білмейді. Ақшаның керек жері өте көп. Қанша жаңағы үй пайдасыз болып жатыр. Ол алдағы уақытта да әлі шешіледі. Дүние мүлік пайдасыз болып жатыр. Енді қазір осындай нелер нету үшін кәсіпкерлер жаңа кеше бірігіп, өздерінің қаражатын біріктіріп қор құрып жатқандар да бар мысалы. Өз алдына. Осы жаңа айтқан мысалға облыстық мәслихаттың депутаты Тұрарбек Тілеміс бастамашыл болды. Оны көптеген жаңа кәсіпкерлер қазір қолдап жатыр. Сондықтан енді ол мен айтар едім, біздің азаматтар онан тыс қалып жатқан жоқ мысалға. Кеше мына шынайы ақпарат дейміз ғой, сосын мына өмір көрген адамдар мысалға кешегі не жөнінде болды, мына Орал Транс мекемесі жөнінде үзілді Келубай қыз енді елге танымал елдің жаңағы қазіргі апасы деп, апаларының бірі деп айтуға болады мысалы. Ел анасы деп. Иә, ел қоғамның белсендісі мысалы. Соғыс кеше осы үлкен жұмыстың басында болып жазыпты. Орал автотранс мекемесінде бүкіл келгендердің бәрінен сол жаққа қаланың барлық жерін топырақ тиеліп жетіп жатыр. Сол жерде мысалға кәсіпкерлер өзінің ана мыңдаған жұмыс істеп жатқан адамға өздері қаржысымен жаңағы ешкімнен сұрамай тамағын да беріп жатыр мысалы. Сондықтан енді ол тек біз бір мысал бір азаматты айтып отырмыз. Ондай өте көп мысалы. Жақсы. Енді бұл мен неге айтып отырмын? Мәселе ретінде енді осыған дейін енді алып қашпа әңгімелер көбейіп кетті. Соған бір жауап та болу керек қой. Әрине, әрине. Өз бетімен айта беруге тағы болмайды. Шама шарықсы келгенше жұрттың жәрдемдесіп жатқаны. Мына қазіргі айттым ғой, негізгі қажеттіліктер деп. Мына қайық, етік мәселелер жеткілікті ме жаңағы келіп жатқан көмектердің арасында? Себебі ертеңгі нағыз енді су басып қала іргесіне жетіп қалды жатса керек болады ғой. Ендігі бұндай мәселе ғой, енді біз келетін өңірлерге көмек көрсетеміз деген өңірлерге мемлекетке енді шарт қоймаймыз. Бірақ айта кетейін, штаб құрылғаннан бастап енді келіп бастады ғой, енді көбінесе халықтың жіберетіні киім, тамақ енді бірінші қажеттілік деп есептеледі ғой. Содан кейін енді біздер мына өңірлерге ұсыныс жібердік. Мысалы қазіргі таңда су келіп басатын болса, егер де ең бірінші кезекте бағанағы қайық дейді, генератор дейді, құтқару манағы киік құтқару киімдері болсын, етіктер болсын, сондай ұсыныс, су сорғыш құралдар сондай ұсыныс бердік. Енді қазіргі таңда мына солар ұсынысымызды қабылдап кейбір өңірлер, кейбір компания мен қорлар қазір жіберіп бастап жатыр. Оны жасыратын ештеңе жоқ. Сондықтан да соларды қазір жасақтап жатырмыз. Енді егер де манағы қажеттілік бар деп кәдімгі комиссияның шешімімен осындай жерге жіберу керек десе, біз сол жеткізетін жеріне жеткізіп отырмыз да. Жалпы бар ғой, жинақталып отыр. Жақсы. Ал енді хабарымыздың да уақыты таяп қалыпты. Егер қосарларыңыз болса, бір ел жұртқа айтар пікірлеріңіз болса, 90 сөздің толықтай түйіні болады дейді. Бір ауыз сөзден қайырып хабарымызды аяқтаса. Енді қай уақытта да бұл осындай қиындық уақытта ол елдің бірлігімен, елдің ортақ түсінігімен, елдің болашаққа жақсылыққа ұмтылған ниетімен шешілетін нәрселер ғой. Сондықтан енді қазір ел болып жұмылып, жасы да үлкендері де не кәсіпкер болсын, не мемлекеттік қызмет туры болсын, барлығы жаңағы еріктілер болсын, үлкен біріккен жаңа күш болып жұмыс істеп жатыр. Енді оны жасыратын жоқ,
жақсы бағалап атқан адамдар да бар. Енді теріс пиғылда деп айтпаймын, бірақ енді мүмкін ақпарат жетпей жатқан болар, түсінбей жатқан болар. Түсінбей жатқан да адамдар бар, мысалға кейде осындай жағдайларға жаңағы қарсы пікір айтып. Сондықтан енді менімше ол ондайдан аулақ болайық. Осы ортақ ниеттегі жұмысымыз нәтижесін берсін. Сынның өзі орнымен болу керек дейсіз ғой? Сынның өзі орнымен болсын. Осы жаңағы сыннан бәріміз үлкен жеңіспен өтейік. Сабақ алайық. Сабақ алайық, әрине, оның барлығы өткеннен кейін қорытынды жасалатын болар. Кімнің қандай жаңағы кемшілігі болса, мүмкін ескерілмеген жағдайлар болса, менің ойымша қазіргі сын сағатында барлығымыз жаңағы ұйысып, барлығымыз жаңағы бір бағытқа қарап, бір ниетпен жаңағы жұмылайық. Көп рахмет. Қоса кетесің? Мен қоса кеткенде, жалпы барша мына біздің бауырларымыз, халыққа жаным ашып келіп жатқан жан-жақтан блогерларымыз бар, жәрдем көрсетушілер бар, кәсіпкерлер бар, де жалпы халықтың атынан келіп отырмыз деген азаматтарға айтқым келеді. Халыққа нағыз жандар ашса, өңірде жүйеленген жұмысымыз бар, штабымыз бар. Бірлесіп жұмыс атқарайық. Тәртіпке сай жасайық. Тәртіпке сай жасайық. Себебі қазіргі таңда қазақты қазаққа жау болатын факторлар бар деп айтам, оның қажеті жоқ. Біз елдің азаматымыз, басымыздан өткеніміз бар, жас болсақ та. Сондықтан да елімізде тыныштық керек, халықтың ауыз біршілігі керек. Үйіп отқан айрандай халқымыздың арасында беткен қауесел өсекпен дәлелге келмейтін дүниелер жасаудың қажеті жоқ. Арзан, бұл алысқа да апармайды. Алысқа да апармайды. Арзан жарнаманың да қажеті жоқ. Керек емес. 5-ақ минутта халықтың алдында ағада болып бана айтқанындай қалғаның қаралауында қажеті жоқ. Еңбекті еш қылмау керек дейсіз ғой. Онсыз да мазасы кеткен халықтың бұл жерде келіп бедел жинауып меніңше жігіттікке жатпайды деп ойлаймын. Жақсы. Рахмет. Еріктілердің атынан көп-көп рахмет, алғыс айтамын. Жаңағы барынша көмектесіп жаңа Орал жастары еріктілері бар, БКО жастары деген ерікті топтар бар. Солардың ішінде қаланың белсенділерінің барлығы бар, кәсіпкерлері бар, мұғалім, спортсмен, әншісі бар, өнер, мәдениет, барлық саладан да жиналған ерікті топтарға, ерікті жігіт, ер азаматтарға көп-көп рахметімізді, алғысымызды. Сосын біздің қаламызға келген қонақтарымыз деп айта берейік, блогерлері бар, барлығы да бар, келіп өз көмектерін барынша көрсетіп келіп жатыр. Соларға көп-көп рахмет, алғысымызды айтамыз. Және де осындай сәтте үйде жатпай, бірігіп, келіп, жұмысын көрсетіп, сөйтіп жатқан ер азаматтарға көп-көп алғыс білдіремін. Және де әпкелерімізге, қыздарымызға, осы ер азаматтарға тамақ дайындап, шайын, суын, күн, түн демей, беляши, пирожки болса да пісіріп келіп, точкаларға әкеліп жатқан әйел қауымына да көп-көп рахмет, алғысымызды айтамыз. Бәрекелді, бәрекелді. Көп-көп рахмет сіздерге де уақыт бөліп студиямызға келгендеріңізге. Зардап шеккендерді зар жылатпай қамқорлыққа алу ардың ісі. Президентіміздің өзі айтқандай, еш адам елеусіз қалмайды, мемлекет барлық шығындарды өтейді. Сын сәтте алауыз болып бөлінбей, жан-жақтан жәрдем жіберіп, тіпті аяқтай келіп, ауыртпалықты бірге көтеріп жүрген әр адамға шын жүрегімізден алғыс айтамыз. Сіз нағыз батыр деген атқа лайықсыз шынында. Бұл сынақтан да аман шығып, алаш жұрты қалыпты өміріне қайта келсін деген тілекпен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше, ағайын.